Өскеменде көне кітаптар көрмесі ашылды. Шара Ресейде алғаш басылып шыққан апостол кітабына 450 жыл толуына орай өткізілді. Аталмыш туынды Иван Грозныйдың баспаханасында Мәскеуде басылған екен. Мұнда әдебиет сүйер қауымға ғасырлар бойы сақталған кітаптардың 30-ға жуық данасы таныстырылды. Туындылардың ең көнесіне 200 жылдан аса, бергісінің өзіне кем дегенде 100 жыл уақыт болған. Әр кітаптың салмағы 3 келі тартады, ал мұқабалар олардың қай заманға жататындығынан хабар беріп тұр. Көрмені Өскемен және Семейлік епархия қызметкерлері ұйымдастырды. Олар шараға келушілердің әрқайсысы құнды тарихи үлгілермен танысып, қолда бар кітапты бағалай білуге үйренетініне сенімді. Ну, я считаю, что это просто необходимо. Кітап баға жетпес құндылық. Менің ойымша, мұндай көрмелерді жиі өткізіп тұру қажет. Кітап барлық нәрсеге үйретеді емес пе? Тарихта, мәдениетте барлығы да осы кітапқа түсіріледі. Сондықтан әдебиетті насихаттап, өскелең ұрпаққа мұра ретінде қалдырған жөн деп есептеймін.